Мессенджер Телеграм Ирак пен Ливан террористік тобына тиесілі 78 аккаунттың жұмысын тоқтатты. Дәл осы ғаламтор қызмет арқылы ланкестік топ өздерінің Париж оқиғасы мен ресейлік Airbus-тың апатына қатысты екенін жеткізген. Экстремистер өз үндеулерін мессенджер Телеграмның 78 арнасы арқылы 12 тілде жариялап отырған. Сондай-ақ содырлардың парақшаларына ондаған мың адам жазылғандығы да мәлім болды. Ал бейсенбіде ланкестерге тиесілі тағы 30 арна жұмысқа кіріскен. Париждегі терактардан кейін Ресейдің мемлекеттік думасы ғаламтор қызметінің жұмысын тоқтатуды талап етті. Себебі шенеуніктер осы арқылы ланкестер өз қатарларына жаңа содырларды тартады деп пайымдап отыр.